Армыстар, осы аптада жаңа парламенттің шерушілерден қорықпайтын үш депутатын анық көрдім. Олар журналист Ермұрат Бәпей, асаба жүргізуші Мақсат Толпай және айтыскер Ринат Зайтов. Жүзге жуық мәжіліс депутатының ішінде осы үшеуі ғана Астанада ереуілдеп жатқан Жаңаөзен мұнайшылардың алдына қорықпай шықты. Алайда сөзге шешен, халыққа сүйкімі бар делінетін осы үшеуі жұмыс сұрап келген мұнайшыларды райынан қайтара алмады. Елім жерім халқымның бірлігі, мемлекеттің тыныштығы керек деген толғаныстарда мұнайшыларға өтпеді. Сондай ақ біз бармыз деп мәжілістен шыққан үш депутат мұнайшыларды қорғай да алмады. Үшеуі кеткен соң арнайы жасақ мұнайшыларды бас салып сүйреп алып кетті. Ертесі күні мәжіліс дәлізінде журналистердің сұрағына Ермұрат Бәпей өте жақсы жауап қайырды. Ол мұнай мәселесін Байден, Путин және Тоқаевтарға шешеді. Мұнай мәселесі саясат деп салды. Мұнай деген мәселе саясаттың мәселесі ғой. Мұнай мәселесін шешеді. Мемлекет басшысы шешеді. Путин шешеді. Байден шешеді. Тоқаев шешеді мәселе. Ермұрат Бәпейдің бұл сөзіне алып қосарымыз жоқ, бірақ жаңа парламент Қазақстанды шынымен де жаңартамыз десе, Жаңаөзен мәселесінен бүйтіп сырт айналып бас сауғалап кетпеуі тиіс. Оның үстіне Жаңаөзен мәселесі бір күнде шешілмейтінін ашық айтатын, мойындайтын, сосын биліктегі мұнайдан пайда тапқыш топтарға, жергілікті ымырласқан топтарға, тұрғылықты халыққа ұнасын, ұнамасын, нақты әрекетке көшетін кез әлдеқашан келген. Енді ауруды жасырып әлденемен алдайтын, уақыт өткізетін шама жоқ. Өйткені жар басында тұрған Жаңаөзен күллі Қазақстанды шайқайтын деңгейде тұр. Оны осы аптада өткен жағдайлардан тағы да анық көрдік. Қоғамдағы шиеленісті одан әрі ушықтыру, заң мен құқықтық нормаларды бұзу бұл жағдайдың тұрақсыздануына әкеледі. Мәселені шешпейді. Ардақты ағайын, баршаңызды сабыр сақтап, ел тыныштығын бұзбауға шақырам. Астанада наразылық жасаған мұнайшыларды пойызға тиеп жіберіп, Маңғыстауға қайтарып жіберумен мәселе шешілген жоқ. Оны жарты жолда мұнайшылардың өздері де мәлімдеді. Сол уақытқа дейін шешім қабылданбаса, біздер бір топ жұмыссыз мүшелері өз еркімізбен қайта Астана қаласына қайтуға дайынбыз. Талап орындалсын. Талап орындалсын. Астанада энергетика министрлігі, Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі, Самұрық-Қазына, Қазмұнайгаз және дау тудырған Берәлі Маңғыстау компаниясының өкілдерінен арнайы құрылған комиссияда бәлкім бір реттік жолмен бұл мәселені шешер. Бірақ ол жүйелі түрде Жаңаөзен мәселесін шешпейді. Жаңаөзен мен мұнайдың жалпы жағдайына қатысты сөзге көшпес бұрын алдымен осы аптада шыққан дауға тоқталып өтейін. Өзенмұнайгаз компаниясынан тендер алып, солардың тапсырысын орындап жүрген мердігер Берәлі компаниясы бил тендер алмай қалған дейді. Тапсырыс алмаған соң жұмысшылардың не айлық ақысын азайту керек, не жұмыстан қысқарту қажет. Астанаға ереуілдеп келген жұмысшылар компанияға тендерді қайтарып берсін, немесе Өзенмұнайгаз компаниясына жоғарғы жалақымен жұмысқа алсын деп отыр. Алайда Өзенмұнайгаз оған жағдайымыз жоқ деп шырылдайды. Себебі бұл компанияға жұмысқа тұрғысы келетін 9000 Жаңаөзендік адам кезекте тұр. Жүздеген ереуілшінің екпінінен қорқып, оларды жұмысқа алса, жұмысқа тұру үшін кезек күтіп тұрған 9000 адам ертең алаңға шығатын оларда біліп отыр. Яғни бір аптада бүкіл елді дүрліктірген дау қарапайым тендер тартысынан шыққан. Осы жерде бұл тартыста ұтылып қалған Берәлі компаниясы қайдан келді, қайдан шықты деген сұрақ туындайды. InBusiness.kz сайтының жазуынша, бұл компания 2010 жылы құрылған. 2018 жылдан осы күнге дейін бюджетке 495 миллион теңге салық төлеген. Осы соманың тең жартысын 250 миллион теңгені 2022 жылы төлеген. Ал биылғы жылдың 11 сәуірдегі жағдай бойынша бюджетке 130 миллион теңге аударған. Берәлі компаниясы мемлекеттік және квазимемлекеттік тендер байқауына 12 мәрте қатысқан, 5 мәрте тендер ұтып алған. Уақыт мерзімі лот және тапсырыс беруші деректеріне қарағанда Берәлі компаниясының қолы 2022 жылы, яғни былтыр өте жақсы жүрген. 2022 жылдың ортасында бұл компания өзінің қызмет көрсету түрін мұнай және газ саласында қызмет көрсетуге ауыстырған. Бұрын оның қызметі әуе жолаушылары транспортына қатысты болған. Осыдан кейін былтыр тамыз айында
Өзенмұнайгаз компаниясынан арнайы техниканы жалға алу бойынша 282 миллион теңге тендер ұтып алған. Сондай-ақ дәл осы мезетте тендерсіз, байқаусыз, яғни бір көзден жер асты ұңғымасын жөндеу тапсырысында 338 миллион теңге ұтқан. 2022 жылдың 1990 айында Бирәлі компаниясы Өзенмұнайгаздан тағы да тендерсіз бір көзден жалпы сомасы 960 миллион теңгелік екі тапсырыс алған. Яғни былтыр 3 тапсырыс бойынша 1 миллиард 600 миллион теңге алған. Бір айта кетерлігі, Бирәлі компаниясында 16 миллион 800 мың теңге салық қарызы да бар. Әдетте салық қарызы бар компания тендер байқауында бірінші болып құлайтынын кез келген кәсіпкер біледі. Ал компания басшысы мен құрылтайшысы Ерлан Жүзбаев ақпарат алаңдарында көпшілікке бейтаныс адам. Осы компанияны биыл тендерден ұтып кеткен Кезбей атты серіктестік қайдан шыққан? Ашық ақпарат көздеріндегі деректерге қарағанда бұл компания 1992 жылы, яғни осыдан 30 жыл бұрын құрылған. О бастан мұнай және газ саласында қызмет көрсетіп келеді. Жылдық ақша айналымы былтыр 232 миллиард 309 миллион теңгеге жеткен. Мыңға жуық жұмысшысы бар, басшысы Бітім Кезбаев. 1946 жылы Маңғыстау облысы Түпқараған ауданында туған, Башпайынан Бақайына дейін мұнайшы. Яғни әлдекімдер айтып, арандатып жатқан сияқты алматылық немесе астаналық шымкенттік компания бар Бирәлі компаниясына тиесілі тендерді ұтып алмаған. Кейдіректерге қарағанда, Кезбей басшылығы Бирәлі компаниясының жұмысшыларын бұрынғы айлықтарымен, бұрынғы шартпен жұмысқа алуға уәде берген. Бірақ соңғылары ондай ұсыныстан бас тартып, Бирәліге тендер қайта берілсін деп, Астанаға дейін ереуілдеп келген. Бұл енді былай қарасақ, Өзенмұнайгаз тендеріне таласқан жергілікті екі компанияның дауы. Бірақ осы дауға әлдекімдер айтып жазып жатқандай, бүйректен сирақ шығарып жатқан, қанағатты білмейтін мұнайшылар түк кінәлі емес. Жаңаөзендегі осындай жағдайға қит етсе, жаппай ереуілге шығуға елдегі саяси жүйе жеткізгенін анық түсіну ашық айту керек. Біріншіден, бізде жұмысшы құқығын қорғайтын тәуелсіз кәсіподақ жоқ. Анығында 30 жылдық Назарбаев жүйесі ондай тәуелсіз кәсіподақты дамытуға жол бермеді. Осы салада төбе көрсеткен белсенділерді қудалап, тұқыртып, соттатып бітті. Енді міне, наразы жұмысшылармен сөйлесе алатын маман таппай отыр. Екіншіден, бізде ашықтық жоқ. Мәселен, Қазақстан мұнайының 25% Маңғыстаудан шығады. Ал осы өңірдегі ең ірі Өзенмұнайгаз компаниясы бүгінде нарық заңымен жұмыс істеп жатқан жоқ. Анығын айтқанда, Өзенмұнайгаз бүгінде жергілікті жердегі халықты жұмыспен ұстап тұрған әлеуметтік компанияға айналды. Оның өзінде барлық тұрғындарды жұмысқа алуға шамасы келмейді. Яғни бұл компания табыс табушы компания емес. Шенді шекпенділердің бала шағасы, келіндер мен тоқалдары ғана қызмет етеді деген атқа қалған Қазмұнайгаз бен Жаңаөзенді асырап тұрған Өзенмұнайгаз компанияларының деректері жалпы халыққа ашық көрсетілмейді. Ашық көрсетілмеген соң жергілікті халық мұнайдың арқасында Қазақстанды асырап жатырмыз деп ойлайды. Әйтпесе бізде бюджетке темірден түсетін қаржы Маңғыстау мұнайымен кей жылдары шамалас болып шығады, тіпті асып та кетеді. Үшіншіден, Жаңаөзен қаласының болашағы туралы айтылмайды. Қазір бұл өңірде жоспардағы мұнай кеніштерінің бәрі салынып бітті. Бұрынғыдай қара жұмысқа қыруар жұмысшы қажет емес. Ал қала халқының саны 75 мыңға жуықтаған. Жаңаөзен ауыл шаруашылығына, мал шаруашылығына өте қолайсыз жер. Жем шөпті басқа аймақтан тасымаса, жергілікті жерде өсіру мүмкін емес. Жеміс жидектің бәрі алыстан тасымалданады. Көлік қатынасы да қиын. Халықаралық деген атауы бар жалғыз тас жолдың бір басы кедейшіліктен көз ашпай отырған Түркіменстанға ғана апарады. Туризм туралы Жаңаөзенді айтпай-ақ қойса да болады. Яғни Жаңаөзен тек мұнайдың бетіне қарап отыр. Бірақ мұнайда жұмыс істеп жүргендердің бәрі шалқып өмір сүріп жатқан жоқ. Ол жерде 700 мың, 500 мың теңге айлық алсаң да отбасында асырау қиын. Ал тұрғындардың бәрі ондай айлық алмайды. Жалпы 2011 жылғы Жаңаөзен қырғынынан кейін сол кездегі президент Назарбаев Нұрлы Қазақстаннан бір сәтке шынайы өмірге оралып, Жаңаөзенді дамытуға тапсырма берген болатын. Мәселенің екі жолы бар еді. Бірі Жаңаөзен халқының жарты бөлігін басқа аймаққа көшіріп жағдай жасау, сөйтіп қалаға түсіп тұрған әлеуметтік жұмыссыздық ауыртпалығын азайту. Екіншісі, Жаңаөзеннің жыл сайын өсе беретін
қарқынды демографиясына төтеп беретін жұмыс орындарын, яғни кәсіпорындар, зауыттар ашу болатын. Назарбаев билігі мұның екеуін де істеген жоқ. Рас, сол кезде Назарбаевтың бастамасымен моноқалаларды дамытудың 2012-2020 жылдарға арналған бағдарламасы қабылданды. Оған 141 миллиард теңге бөлінді. Бұл ақшаға елдегі 27 моноқаланың оның ішінде демографиясы қарқынды өсіп жатқан Жаңаөзеннің мәселесін шешу керек еді. Билік қалалардағы көшелерді жөндеу, әлеуметтік нысандарды ақтау, әрлеу сияқты жұмыстарға уақытша жұмысшы алғаннан басқа түк бітірген жоқ. Уәделі өнім өндіретін өнеркәсіп, соған сүйеніп дамып кететін шағын және орта бизнесте қарқынды дамыған жоқ. Ал бұл кезеңдерде Назарбаев Астанада ешкімге қажет жоқ, түрлі-түрлі саммит өткізіп, түкке керек жоқ, ЛРТ салғызып, өзім мақтаумен отырды. 2021 жылы президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың өзі моноқалаларды дамытуға қатысты үкіметте айқын жоспар жоғын мойындады. Ашығын айту керек, Қасым-Жомарт Тоқаев президент болғалы Маңғыстауға бірнеше мәрте барды. Осы өңірдің дамуына 2023-2026 жылдары 1 триллион теңге бөлінетінін де мәлімдеді. Ал Жаңаөзеннің кешенді дамуына 580 миллиард теңге бөлінгенін де айтты. Бұлай қарасаңыз, Жаңаөзеннің жағдайын билік түсініп отыр. Оны шешкісі келетін ниеті бар. Алайда Тоқаев айтқан бастаманың басым бөлігі Ақтау қаласына, Кендірліге, Ақтау портына және жалпылай алғанда Маңғыстау облысына қатысты. Ал нақты Жаңаөзенде нақты қандай зауыт, фабрика ашуға жеттігі айтылмайды. Сосын, бұл қалада өнім өндіретін кәсіпорындар ашылғанымен, онда жұмыс істейтін жұмысшылардың айлығы мұнайшылардікімен теңесе ме? Теңестірсе, сонда айлық төлесе, онда тауардың өзіндік құны қанша болады? Жұмысшы ақысы, жол тасымалдауы, тағысы тағы қосылатын қымбат тауар нарықта өте ме? Бұл да күрделі мәселе. Ал мұндай жағдайда Жаңаөзенде кәсіпорын ашу тиімсіз болса, мұнай саласындағы жұмыс орнын шектеулі болса, онда жыл сайын тұрғындар саны көбейіп жатқан Жаңаөзеннің алдағы жағдай қандай болмақ? Бұл әрине Назарбаевтың кезінде қадағаланбаған, реттелмеген, көші-қонның дұрыс жүргізілмеген саясаттың кесірі. Айналып келгенде қазақ мұнайының шапағатын көрген Назарбаевтың әулеті ғана болып шықты. Ал зардабын шегіп жатқан жергілікті халық болып тұр. Ал енді қордаланған осы мәселенің бәрін кім шешеді? Президент Қасым-Жомарт Тоқаев па? Әлихан Смайыловтың үкіметі ме? Әлде Нұр Отанның аманатына арқалаған аманат па? Бұл сұрақтың жауабын мен білмеймін. Бірақ Жаңаөзенге келгенде биліктің заңы құбылаға қалатынын көрдім. Мәселен, мәжіліс сайлауының қорытындысына келіспеген бір топ белсенді өткен жексенбіде Алматыда шағын митинг өткізді. Ал осы аптада рұқсат етілмеген митинг өткізгендер үшін сот шешімімен Рысбек Сәрсенбай 127 мың теңгеге айыппұлға жығылды. Халық парламентінің басқа мүшелері Нұржан Әлтаев, Лұқпан Ахмедияров, Мұхтар Тайжан және басқалары 15 тәулікке қамауға алынды. Ал осы аптада Жаңаөзен мұнайшылары Астанада ереуіл өткізді. Оларды 15 тәулікке қамап, айыппұлға жыққан билік жоқ. Бір қызығы, Астанада ереуілдеген жұмысшыларды арнайы жасақ ұстаған сәтте Жаңаөзеннің бір топ азаматы өре түрегеліп, оларды босатуды талап етті. Ал саяси өзгеріс болсын, демократия орнасын, ашық бәсекеге жол ашып, әділеттілік орнатайық деп жүрген белсенділер 15 тәулікке қамалғанда билік мұның қалай деген бір адам шықпады. Амандықта жүздесейік.